Әдемі қыздың күнделігі. Әңгіме. Авторы Мира Шиншалиева. Оқыған Базаркүл Қалбар. Шемішке алыңдар, шемішке алыңдар. Біреуі бармақтай. Өткен кеткен құжынаған жұртқа бар даусыммен айқайлап, ышқынып тұрмын. Айқайлай өңешінде жыртылуға қалды. Өйтпесем тағы болмайды. Мына базарда меған ұқсап шемекі сатып тұрғандар өте көп. Әне бір қартаң әйелде шелегін салдырлатып, осы жерден шықпайды. Не кереметтің бәрін білмеймін, менікінен гөрі соның шемекісі өткіш. Күні бойына қатқан қазықтай қақшиып тұрғанымда сататыным, он шақты тостаған ғана. Әй зығырданым қайнайдау әптен. Осы қаптың түбін көрсетпей үйге қайтпаспын бәлем. Шемішке алыңыз. Кенет біреу ту сыртымнан әлдене дегендей болды. Ауыл жақтан келіп қалған тамыр таныс па деп жан-жағыма жалт қарадым. Әдемі қарындас. Жазбай таныдым. Үстінде жолақ тоны бар жалтырбас ағам. Әдеміш, амансың ба? Не ақ тұрсың? Жерден жеті қоян тапқандай ол қасыма жетіп келді. Әдеміш, мені таныдың ба? Ұмытып қалған жоқсың ба? Аға, сізді танымағанда түкте өзгермепсіз, тек толыққансыз ау деймін. Қарындасым-ай, аған қазір крупный бизнесмен ғой. Хе. Жалтырбас ағам кең күлді. Сатып тұрған шемекінің 2-3 талын сұрамай-ақ, басын шалқайтып, насыбай атқандай аузына ытқытып жіберді. Ал әдеміш, бұл не тұрыс? Осыдан басқа жөнді жұмыс таппадың ба? Тапсам өсіп тұрамын ба? Қалаға қашан келдің? Біраздан бері осындамын. Қайда тұрып жатырсың? Нина әжейдің пәтерін жалдап. Түсінікті, деді жалтырбас ағам жауабынан қанағат таппағандай, ернін сылп еткізіп. Оқу бітіргелі саудамен айналысып жүрсің бе? Анда-санда тиіп қашып, күнелтіс қой. Ал өзіңіз қалайсыз? Райса апай сау ма? Балаңыз өсті ме? Өскенде қандай? Дырау жігіт. Апаң аман, өзім жарнама деген агенттіктің білдей директормын. Мықтысыз ғой, сонда не істейсіз? Жарнама іздейміз, оны анда-мында таратамыз, шаруа шаш етектен. Теңгелер теңіздей төгіліп жатыр. Мына суықта базарда тұрғанша бізге неге келмейсің? Деп жалтырбас ағам шемішкемді уыстап алып шаға бастады. Осыдан 2 жыл бұрын жатақханада көрші тұрғанымызда қойдан да жуас томаға тұйық еді. Қазір бұрынғы жалтырбас емес, әбден ашылып ысылыпты. Сөйлегенді аузына жұқпайды. Көрінгеннің бәрімен қолы алысып әмпей-жәмпей. Шаруасың дөңгеленгенін шиқандай бүрткен екі бетінен көрініп ақ тұр. Жалтырбас ағайдың шынаты жомарт екен. Әлгі сұраншақ баласынан естідік деп баяғыда бөлмедегі қыздар айтып отырушы еді. Әйтеуір мен оқыған құрылыс техникумының жатақханада тұрған студенттері Жалтырбасты еш уақыт жомарт деп өз атымен атаған естігенім жоқ. Бәрі Жалтырбас ағай дейтін. Түрсе құлап қалуға шақ жүрген Райса деген әйелі еден жуды. Оның еден жуғанын сен сұрама, мен айтпайын. Күнде кешкісін еденге шелек суды шылп еткізіп шашып жіберіп, бір тұтам шүберекпен бетін қалқып өтетін. Райса апай еден жуған мезетте дәлізге шыққанымыз аяғымызды екі жаққа керіп отыра қалушы едік. Содан айтайын дегенім, әлгі сұраншақ атанған баласы көрінген бөлменің есігін түрткілеп, бір картоп, 2-3 сәбіз, 3-4 сарымсақ сұрап кетпейтін. Ал Жалтырбас ағай болса ұйқыдан басын алмаушы еді. Тап қазір оның бөтекедей бұлтиған бетіне, аласа бойын одан сайын отырғызып, доптай домаланған денесіне қарап аң-таңмын. Қой әдеміш, осылай тұра береміз бе? Базар біткесін осы маңнан шаймай ішсек қайтеді? Жөндеп сөйлесейік екеуміз, деді Жалтырбас ағай. Жарайды, 5-тен кейін, дедім мен қол сағатыма қарап. Аяғым қатып қалды, базардың ішіне кірініп жылынып шығайын деп шемішкемді әншейін шағып, тауса жаздаған Жалтырбас ағам бүрсеңдей ала жөнелді. Бұл кім өзі, деді ол кеткен бойда қасымдағы Роза деген келіншек. Өз тоңғақ екен, бірақ қара жаюға ұқсамайды. Анау сөмкесінде торсиып, іші толған доллар шығар. Жарнама агенттігінің директормын дейді, студент кезден танысым еді. Мұндай таныстан кісі айырылар ма? Сұрашы. Мүмкін маған да агенттігінен жұмыс табылып қалар. Әуелі өзін тауып алайын, сосын, деп мен мұрнымның астына міңгір ете түстім.
Ішімді кездейсоқ қызғаныштың қызыл ала иті жалап өткендей болды. Сен далада қалмасың-ау, мына мен болмасам. Елге келгенде сыпырғыш ұстап қалған. Осы күні мен түгілі мына сыпырғышта өтуден қалды. Білмеймін, осы жұрт үй сыпырмай ма деп Роза күңкілдеді. Әй, маған ұқсап әжетхананың қағасын неге сатпайсыңдар осы? Ендігі қыруар ақшаның астында қалатын едіңдер. Менкі өткіш деп оң жағындағы Лариса кекесін мысқылмен миығынан күлді. Сөйтіп бір-бірімізді ала қалжыңға айналдырып тұрғанда ентігіп Жалтырбас ағамда қайтып келді. Көп ұзамай біз асханаға бардық. Ыстық сорпа ішіп, қол-аяғыма қан жүгірген соң, Жалтырбас ағамның тоқтаусыз сауалына жауап бере бастадым. Сонымен күніне қанша табасың? Шемішкеде не оңды пайда болсын? Онда неге тұрсың тоңып шаршап? Айттым ғой, тек күнелтіс үшін. Өсіп шемішке сата беремісің? Білмеймін. Ауылға неге бармайсың? Әке-шешеме масыл болғым келмейді. Ауылда да жұмыс жоқ қой. Тәк, мүмкін бізге келерсің әдеміш. Кім болып? Кім болушың? Жарнама іздеуші боласың. Өзіңмен өзің отырасың жылы жерде. Жарнама тапсаң табыс шаш етектен, деп Жалтырбас ағам семіз саусақтармен маңдайын бір сипап өтті. Жарайды, ойланып көрейін. Несіне ойланасың? Шемекіден кем жұмыс істермін деп қорқып тұрсың ба? Саспа. Жаман ағаң сені жерге тастамайды. Әдеміш, айтпады деме, көзің шайдай ашылады. Жап-жас болып шемішке сатама кісі. Егер сенің орнында болса, мұндай нәрсені бір күнде істемес едім. Басқасы басқа, таныстарыңнан ұят емес пе? Базарда мөлиіп тұрады, деген не? Жалтырбас ағам осылай ақылын үйіп төкті. Мен амалсыз келістім. Ойда жоқта сәтін салған жұмыстың құйрығынан ұстап қалуға тырыстым. Қалтамда техникум болса да қатырма қағазым бар емес пе? Кеңседе, жылы жерде отырмайтындай мен кімнен кеммін? Есіктен кіре бере осы жаңалығымды Нина әжейге жеткіздім. Ол едәуір қуанып қалды. Оған да көбірек тиын-тебен тауып пәтерінің ақысын төлегенім тәуір емес пе? Сол күн түнмен дөңбекшідім. Ұйқым шайдай ашылды. Қиял шіркін мұнша тәтті болар ма? Екі иығыма құстың қанатын ілдім де жер жаһанды аппақ арманмен бірге шарлай бердім. 15 қаңтар 98 жыл. Ақыры базармен қош айтыстым. Құмырсқадай құжынаған жерден кеткенше асықтым білем. Әйтеуір шаққа құтылдым. Араға 2 күн салып, Булышка дүкенінің маңындағы кеңсеге келдім. Ақ шатырлы бір қабатты шағындау үйден Жалтырбас ағамның агенттігін әзер таптым. Қиқа-шиқа ағаш баспалдақтармен төмен қарай сырғып келе жатып, көзім жарнама агенттігі деген ақ қағазға түсті. Етігімнің табанына жабысқан жұмсақ қарды қағып сілкіп есікті аштым. Мені көріп Жалтырбас ағам орнынан ұшып тұрды. Әдеміш, аманбысың, келдің бе? Бүгіннен қалсаң базардың қожайынына өзім-ақ барайын деп отыр едім. Ол кісіні жақсы танисыз ба? Әрине, жаман ағаң қаладағы шешкілердің бәрін біледі. Тәкішті ештеңеден қорықпа. Біреу тисе маған айт, қалпағын қайрамын бәрінің, деп Жалтырбас ағам әлсін төсін соққылады. Өзі тіптен көңілді жүр. Сөйтіп, өзін көбірек мақтаған ол сәлден соң маған төрден орын ұсынды. Кел, әдеміш, мында отыр. Бүгіннен бастап менің оң қолым боласың. Маған келген кісілердің атын, жұмысын жазып ал. Керек болады. Мүмкін олардың жарнама беретін жақын жанабы бар шығар. Деп Жалтырбас ағам сыры ұшқан ескілеу үстелдің үстіне сөмкесінен алып блокнот қалам тастады. Мен жалаңаш қабырғалардан басқа түк жоқ жұпыны бөлмедегі 2-3 қисық орындыққа таңдана қарадым. Әлгінде керемет кеңседе отырмыз деген Жалтырбас ағамның сөзі ойыма түсті. Кіреберісте тұрған ескі сұр шкаптен үні ашы телефон ғана жұмыс бөлмесі екенін сәл де болса білдіртіп тұрғандай. Менің жан-жағыма таңдана қарағанды сезген Жалтырбас ағам: Әдеміш, жуықта жарнамадан түскен қаражатқа жиһаз аламыз, бөлмені жайнатамыз, тек жақсы жұмыс істеуің керек, деді. Бәрінен бұрын бөлмеңіз жылы екен дедім, базарда тұра-тұра денеме суық өтіп кеткенін енді білгендей. Жарайды, әзірге газет журнал оқи тұр, кілтке мұқият бол, телефонды біреу-міреу ұрлап кетпесін, деп Жалтырбас ағам кетуге жиналды. Отырып жалықтым. Тіпті газет оқуға да зауқым соқпады. Сағатлы алға қарай жылжыса кәне. Жалыққанда уақытта өтпейді екен.
Терезеден сыртқа көз салдым. Қарсы маңдағы булочка дүкеніне кіріп шыққан бір адам. Әне, жасы 30-дар шамасындағы бір келіншек қақаған суықта баласына балмұздақ әперіп, енді содан құтыла алмай әлек. Бала байғұс тілімен түртіп балмұздақты жей бергенде, шешесі қолынан оқыс жұлып алды да қардың үстіне лақтырып жіберді. Бейкүнә бала көзінің жасын моншақтатып қоя берді. Баланы аяп кеттім. Әне бір шашын алтын түске бояған сары қыз су жаңа шетелдік көлікпен жүйткіп барады. Шіркін-ай, оның арманы не екен? Әркімге бір қарап көзімді саттым. Сағат тілі түскі 12-ден асты. Әйтеуір уақытты өткізіп келемін. Түк бітірмей отыра беруден де шаршадым. Бұдан да шемішке сатқаным әлдеқайда артық екен. Қараптан қарап мінездері жүз құбылатын Лариса мен Розаны да жоқтадым. Кәңгір-күңгір әңгімеміз айтып тұрушы ек, тіпті бір-бірімізге әбден бауыр басып қалып ек. Бұл екеуінде күйеулері ішкіш. Әсіресе Ларисаның екі көзі сия жағып қойғандай көгеретте жүреді. Ішкенмен қоймай күйеуі өлердей қызғаншақ. Сен қатынма неге қарадың, оған қарап неге күлдің, деп базардағы көрінген кісінің жағасынан алады. Ол өзі арба сүйреткен жігіттерге өш. Ей, сен бала бері келші. Кеше Ларисадан не сұрадың? Сен оған неге жолайсың? Әйелінде шаруаң болмасын. Арбаңды ортасынан қақ бөліп түсірейін бе? Деп әркімге байланады. Қатынды қызғансаң бар, тұр сол жерге өзің. Бізде ешкімге қарайтын уақыт жоқ, деп ызаға булыққан өңкей жігіттер Ларисаның маскүнем байын арбаға өңгеріп зуылдата жөнеледі. Міне, мен дәл қазір шыжығы мен быжығы көп базарында сағынып тұрмын. Бүйтіп төрт қабырғаға қарап сарсылғаннан сыртта тоңып шашырап тұрғаным әлдеқайда артық еді. Сонымен бір күнім босқа өтті. 19 қаңтар 98 жыл. Бүгін кешегідей емес, күн суық, қар жауған жоқ. Өз басым ұшқындап болса да қар жауғанды ұнатамын. Сақылдаған саршұнақ аязға бетімді шымшытып жұмысқа бардым. Жай әншейін бөлменің есігін күзеткенім болмаса, түк бітіргенім жоқ. Алғашында жалтырбас ағам уәдені үйіп төгіп еді, расы қайсы, өтірігі қайсы, оны өзім де білмеймін. Аға не істейін, кімнен жарнама сұрайын, қайда барайын десем, ол менен тышқандай кіртиген көздерін алып қашады. Нағыз алаяқтың өзі болмаса жарар еді, бірақ көптен таныс адамынан қайтып жамандық күтесің. Өз оймен өзім осылайша арпалысып отырғанында, кенет сыртқы есікті біреу қаттырақ ашып жапты. Бұл кім деп мойнымды соза бергенінде, орта жастағы бөтен ер адам алқынып-жұлқынып ішке кіріп келді. Қыз қайда, әлгі қыз, деді ол әй-шайға қарамастан даусын көтеріп. Шығар бері, көрсетейін оған алдағанды. Тықырайған малақайды басына бастырып киген, көзі сүзеген, бұғадай қанталаған оған тосырқай қарадым. Қыз қайда, тап жылдам, деді ол маған шөлігіп. Қайда қызды айтасыз, мұнда менен басқа ешкім жоқ, дедім екі көзім тостағандай болып. Апырмай, тап қазір ғана кірді ғой осында ол. Жын шырып кетті ме, шайтан ба әлде пер ме? Не қылған қыз өзі? Көзімен көрдім осында кіргенін, деп ол енді қисық үстелдердің астын бір сүзіп шықты. Дәліз бойында қатарласып тұрған 4-5 есікті тұтқасымен жұлып ала жаздады. Бірақ ұрыны іздеген иттей қанша тіміскілегенмен керек адамын таппай әуре. Қайда ұшып кетті әлгі қыз? Сіз кім боласыз? Іздеген қызыңыздың аты кім? Осында кіргені рас па? Мен таксиспін, оның атын сұрады дейсің бе? Көлігімді осы тұстан тоқтатты да, аға, ақшам іште қалып қойыпты. Қазір алып шығайын деп тұра жүгірді. Содан күтіп отырмын. Қызда жоқ, ақшада жоқ. Иттен жарағанын қайта есікке кіріп кеткен. Мүмкін қарсы беттегі дүкенге бұрылған шығар. Жоқ, өз көзімен көрдім ғой, осында кірді, осында. Не де болса бір жерде тығылып тұр ол оңбаған. Білмеймін, мұнда сізден басқа ешкім кірмеген секілді. Көрсең айт, оны бәрібір таппай қоймаймын. Үстіндегі киімін де жаттап алдым. Киімі қандай еді? Түлкінің терісінен тігілген сары тоны бар. Бойы аласа келген қара қыз. Қолыма түсірсің бәлем. Көрсетермін сонда алдағанды. Бұрқ-сорқ қайнаған таксис есікті қаттырақ жауып бөлмеден шығып кетті. Түсінбе, әлде өңбе деп орындығыма сылқ еттім. Маңдайымнан шып-шып етіп мұздай тер шыққандай болды. Сәлден соң әлдене тықырлады. Оқыс дыбысқа қорқақ қояндай үрке қарадым.
Шамасы ескі орын ғой, еденнің астында тышқан бар-ау деп те ойладым. Тықыр, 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 тықыр. Бір уақытта кіреберістегі қабырғаға қазықтай қатқан ескі сұр шкафтың аузы өз-өзінен сықырлап ашылып, сықырлап жабылды. Зәрем қалпақтай ұшты. «Тссс!» деді әлдекім көп кешікпей шкафтың ішінен жыландай ысылдап. «Біттім, құрдым, базарда тұра бермей, өзіме де сол керек. Әлгі таксистің іздеп келгені осының ішінде тұрмасын» деп жанымды шүберекке түйе түстім. «Тссс!» үнсізбін. «Тссс!» Кенет шкафтың ішінен бір қыз атып шықты. Сілейіп үнсіз қалдым. Үстіндегі сары тонынан оны жазбай таныдым. «Қарашы, әлгі таксист кетті ме екен? Қатырды ма? Сол керек өзіне». Түлкідей бұлаңдаған оған не айтарын білмей өлген бақадай сазарып қалыппын. «Түбі таппай қоймаймын» дейді. «Пішту, ұстатармын оған». «Сенің мұнда кіргеніңді қалай байқамадым?» Ол езу тартты. «Талайдың аузын аштырғанмын өстіп. Егер осы шкаф болмағанда баяғыда құритын едім ғой. Таксиске төлейтін болмады ма?» «Өй, жоқ, ақшам бар, міне». Ол қалың тонның ішкі қалтасынан 200-500 теңгелерін көрсетті. «Онда неге төлемедің? Мұндай таксистерді жалтырбас екеуміз ылғи да алдаймыз. Осыдан ұстап алса қайтесің? Саспа, жалтырбас тұрғанда маған ешкім тиіспейді». «Ол ағайды жақсы танисың ба?» «Өй, соғанда ағай дейтін біреу бар екен-ау. Сені мұнда алып келген жалтырбас шығар». «Я, осында жұмыс бар деген соң». Түсінікті. Жалтырбастың шақыруымен талайлар келіп кетті ғой мұнда. Олар жарнамадан қанша тапты?» «О жағын Жалтекеңнің өзінен сұрамасаң мен білмеймін. Шегелеп қойған табысы жоқ бұл жерде. Өзің иненің көзінен өтіп тұр екенсің, саспа, бір жөні шығар. Атың кім айтпақшы?» «Әдемі». «Әдемі? Өзің де атыңда әдемі екен. Ал мені Анка десең жетіп жатыр. Ауылдан келгенде шын атым Айымгүл еді. Жалтекең біздің ат қойғыш қой, қолына түскен соң Анка болып шыға келдім». «Байқа, сағанда басқа ат қойып жүрмесін», деп ол ашық жарқын сөйледі. «Қай жерден едің? Жүзің таныс секілді», дедім Анканың кісі жатырқамайтын мінезін іштей ұнатып. «Басқа облыстанмын. Әкем жоқ, шешем бар. Қазір аға жеңгемнің қолында тұрады. Өзім баяғыдан әртіс болуды армандап едім, бірақ оқуға түсе алмай, сосын осында қалып қойдым», деп Анка әлденеден қапы қалғандай қабағын шытты. «Жассың ғой, әлі түсерсің», дедім оның қабағындағы кірбіңге түсінбей. «Үйдегілер де мені әртіс болады деуші еді, қайдам. Көрмейсің бе таксистерді алдап өмірдің әртісі болып жүргенімді?» «Бағыңды тағы бір сынап көрсеңші, мүмкін осы жазда жолың болып қалар». «Енді маған оқу қайда? Арманымның бәрі топырақтың астында қалды ғой көміліп», деп Анка ауыр күрсінді. Мен де техникумды бітіргенімді, жұмыс таппай біраз сенделгенімді, көңілімдегі шерімді айттым. Анка екеуміз біраз әңгімелестік. «Жарайды, мен қайтайын, бір жерге соғуым керек еді», деді Анка тізесінен төмен қарай сүйретілген тонын иығына іліп жатып. «Егер Жалтекең келсе айтарсың, оны кешке жатақханадан күтемін». Анка шығып кеткен соң бұл екеуі дос болып тұрау деп ойладым. Одан басқа әйел баласы бар еркекті жап-жаспасымен не істейді Анка? Жалтырбас ағайдың кісі қызығатындай ұсқынында онша емес. Қыртыс маңдай тышқан көз, кәртішкедей қоңқиған жалпақ мұрын, салпық ерін. Оның үстіне сөзшең, уәдеге бай. Арасына өтірікті де қосып жібереді. Сонда өзінен пәлен жас үлкен кісіге Анка не дейді, неге қарайды, неге күтеді оны? Кенет көзім терезеге түсті. Екі қолын былай-былай сермелеген Анкам жолды кесіп өтіп, көшенің қарсы бетіндегі тізіліп тұрған таксистердің біріне жолықты. Иығына түскен жібектей сүмбіл шашы бетінің оң жағын тегістей жапты. Қарақаттай көздерін аударып төңкеріп, шашын әрлі-берлі сипалаған Анка таксисті көндірді білем. Қызыл күрең жигулимен жүйткіп ала жөнелді. Оның ептілігіне еріксіз таңғалдым. Сонымен бүгінгі күнім Анканы қызықтаумен өтті. 22 қаңтар 98 жыл. Биылғы қыс қатты болады деп еді. Сол расқа айналғандай. Сыртта айқай боран, көз аштырмайды.
Осы аптада ауылға бармақшы болып жиналғанмын. Сүндет, жол жаман, қар қалың деп айтып келді. Үйдегілердің амандығын класстасым Сүндеттен ғана естіп біліп тұрамын. Әскерден келгелі мені сағалап маған келгіштеп жүрген жігіт қой. Не боларын түбі уақыт көрсететін шығар. Ал менің көңілімді басқа адам жаулап алған. Жарайды, махаббат туралы хикаямды кейін айтармын. Қазіргі таңда бар уайым қайғым жұмыс. Шалтырбас көкем түбінде бір жарылқар деген сығыр үміт көңілімнен сығалайды. Әй, қайдам. Соңғы уақытта пәтерінің иесі Нина әжейдің де қабағы ашылудан қалды. Үлкен кісіге өкпелеуге де болмайды. Базарда істегенде ай сайын есептесіп жүруші едім, ал қазір Шалтырбас ағамның қолына қарағалы ол күндер көзімнен бұлбұл ұшты. Нина әжей жалғызілікті. Қарты ертеректе о дүниелік болыпты. Бірақ түйір қызы ғана бар, ол да ту алыста. Байғұс кейуана күнде ертеңмен төрде ілулі тұрған қызының суретіне телміріп қарайды. Шерлана жүрегі іштен шыққан шұбар жыланы сағынады білем. Шырайын алып суреттің маңынан ұзай алмайды. Әлгінде Шалтырбасқа, енді оны аға десем аузымдағы от сым түсіп қалсын. Пәтерге төлейтін көбейіп бара жатқанын айтып едім, ол мыңқ еткен жоқ. Келісім шартқа қашан отырасыз, маған еңбек ақымды төлемейсіз бе дедім. Қайдағы келісім шарт? Бұл үкіметтің жұмысы емес қой, мына менің жекеменшік агенттігім. Сен табыс әкелесің, мен саған соның жарысын беремін, деді ол міз бақпай. Сонда да келісім шартқа отыруыңыз керек қой, ертең тапқанының жарысын бермесеңіз қайтемін, деп мен де айтқанынан қайтпадым. Сені алдап сақалды басымен не көрініпті? Райсапаң саған сәлем айтып жатыр. Сені ол да ұмытпапты. Тәкішті жаман ағаңа сен бәрі жақсы болады, деді ол құрғақ уәдемен ішімді кептіріп. Бұдан шемішкем тәуірлеу екен, тоңбақ түгіл үсіп өлсем де, базарыма кейін бармасам деп қыстыға түстім. Осындай жыл орнынан кісі безем екен, ақылың қайда әдеміш? Саған жарнама іздеп керек емес, сенің өзің жарнамасың, деп Шалтырбас мені алдап сулады. Жарнама сұрайтын жерге өзім жіберем деп едіңіз әлгінде, бірақ ол да жоқ, бостан-бос жүре беруден шаршадым. Сәл шыдай тұр әдеміш, бәрі жақсы болады. Айтпақшы, сені Қуаттек Тұрашевичке жұмсайыншы. Сендей сұлу қызды көргенде ол жарнамадан бұрын қолындағы барында берер, деп кең-кең күлген Шалтырбас сол бойда жылтыраған тілдей қағазды ұстата салды. Бұл кісі мені қабылдай ма? Дедім қағазға жазылған қызметінен шошып кетіп. Неге қабылдамасын? Қабылдайды. Жарнама сұрауға келдім десең, аржағын өзі-ақ түсінеді, деп сөзің соңын сиыр құйымшақтатқан ол тышқан көздерін сығырайта түсті. Осылайша азғантай ақылдың тарыдай шашқан Шалтырбас шаруасы қалып бара жатқандай тез-тез жиналып сыртқа жөнелді. Оның анда-санда жылт етіп көрінген болмаса, қасына Анканы ертеді де шу қара құйрық ұшты-күйлі жоғалады. Қайда барады, не істейді, бұл жағы маған беймәлім. Тек өткенде мына бір жайттен соң көңілім әлденеден секем алғандай. Анка мен Шалтырбас қастарына балтыры жарқыраған ұзын сирақ үш қызды ілестіріп келіп, бөлмеде біраз даурықты. Ала жағымда әкел, неге бермейсің? Деп бас салды шігірткедей шіңкілдеген біреуі. Саған бері жағым жоқ, бар да Аспандиярпен есептес, деді Шалтырбас. Аспандиярп сенімен де саунаға түсті ме? Ол өткенде мені де шақырып еді. Пәтлес нағыз, сары шошқа, деді даусы қарлыққан біреуі. Аспандиярптан ала алмаған өштеріңді Жалтекеңнен алғыларың келе ме? Кәне, доғарыңдар ұрыс керісті. Әугел есептесіп алмай, оған неге жоладыңдар? Сендерді тіс қаққан деп жүрсек, деп Анка қызарды тойтарып тастады. Төлемесең төлеме, бізге қызғатындар көп, соларға барамыз, деп әлгі үшеуі іштен жұлқынып шықты. Үй сыртында кісі бар деген, бөлмеге кіре алмай қараңғылау дәлізде тұрған мені бірі де байқаған жоқ. Шаштары жалпырап, бөкселері бұлқылдаған үшеуі осы суықта ашық-шашық жүр. Қайда барсаңдар, онда барыңдар. Сендерсізде қыз жетеді. Бұттарың бір тиін, деп әлгілердің соңынан айқайлаған Шалтырбас үстелді жұдырығымен бір соқты. Босқа ашуланып қайтесің? Бізден басқа олар кімге керек? Ақшасы біткенде өздері-ақ келеді, деп Анка өңі түтіккен Жалтекесіне басу айтты. Менің арқамда ішіп жеп жүргендерін ұмытайын деген екен. Көрермін, мына менсіз еркек баптап мырғамға батқандарын, деп Шалтырбас ызаға булыға түсті.
Мейлі, Асфандияровтың арқасын ысып отыра берсін моншада буға тұншығып, деп Анка досының қай жағына жығыларын білмеді. Екеуінің әңгімесін естігенде төбе шашым тік тұрды. Осы жалтырбаспен Анка беттеріне маска киіп алғаннан сау ма, деп іштей тон піштім. Бәрінен бұрын Райса апайды айтсаңшы, күйеуіне ие бола алмай неғып жүр екен байқұс. Әуелден де мармелад кәмпиттей былжыраған бос еді, сол баяғысы шығар-ау. Басқа дәу жігіт болған баласы неғып жүр екен? Әкесінің мына ақмақтығын біле ме, әлде білмей ме? Бірақ білгенде не істейді? Осы жалтырбас пен Анканың арасында бір шикілік бар секілді. 1 ақпан 98 жыл. Ұшқындап қар жауып тұр. Мақтадай мамық қар біресе үстіме, біресе кірпігіме қонып, еріп түседі. Мұның бәрін жақсырымға жорып Қуатбек Тұрашевичке келе жатырмын. Әуелі хан сарайындай жан-жағы жылтыр ақ темірмен қоршалған зәулім ғимараттың алдынан жауырыны қақпақтай екі жігіт күтіп алды. Кімге келдіңіз деп қырмұрынды ат жақты келген бетіме тесірейе қарады. Бұл екеуінен әзер өтіп ішке ендім. Не шаруамен жүрсің, айта бер, деп қырықтың ожақ бұжағындағы толықша келген апай менімен қабылдау бөлмесінде күлімсірей амандасты. Сосын қалың бұйра шашын бір сипап бастығына зыр етіп кіріп шықты. Одан соң хатшы апай мені көп ұстаған жоқ. Тыңдап отырмын, деді Қуатбек Тұрашевич сабырлы қалыппен. Жарнама сұрай келіп едім, жалтырбас жөн киівіш сізге жіберді, деді мұрнының астына міңгірлеп қана. Дәу қара креслоға арқасын тірей түскен бастық басын көтеріп, кім дедің? Жалтырбасы несі? Немене, шаш жоқ па, деп бетіме бақырайып қарады. Бар, шашы бар, шынаты жомарт, дедім аузыма басқа сөз түспей. Қызық екен, деп Қуатбек Тұрашевич миығынан мырс етті. Баяғыда біздің ауылда Тағырбас деген біреу болып еді, күндіз өтірік сақауланып, түнде сөйлейтін. Сөйтсек ол бәрін жорта істеп жүр екен. Кейін ұсталып кетті. Сенің Жалтырбас ағаң соның інісі болып жүрмесін? Ондай адамға жарнама бере алмаймыз. Екі бетім бір қызарып, бір бозарды. Жарнама бермесе бермесін, дегенмен өз дұрыс аға екен, дедім ішімнен. Жалтырбас десе жалтырбас қой нағыз. Оны кім сыйласын? Қит етсе аузының суы құрып айтатыны әйел мен еркектің әңгімесі. Түрлі түсті журналдардағы жалаңаш әйелдердің суретін қызықтайтта отырады. Жансыз денелерді май басқан семіз саусақтармен жұмырлай ұстайды. Өмірінде әйел затын көрмеген аш еркек секілді. Бір қарыс бойындай тыртиған сөмкесінің ішінде өңкей жалаңаш қыздардың суреті. Сонымен Қуатбек Тұрашевичтің жүзінен жылылық сезгендей болдым. Көңілім толқындай тулап қоя берді. Өзімнен бәлен жас үлкен кісіге ғашық болып қалғаннан саумын ба? Студенттік күндердің талай қызық думанын бірге өткізген Баубегім қайда? Ол қай жақта, қай сағымның арасында қалды? Баубекті ойласам, кластасым сүндетке қарамай жүргенімде Қуатбек Тұрашевичті көріп неге сонша бүліндім? Әлде Жалтырбастың кіріп шыққан сайын сені Қуатбек ағай адам етуі мүмкін. Ол кісінің қолында бәрі бар. Керек десең табысы көп, жұмыста тауып береді, деген сөзі миымның бір жеріне сағыздай жабысты ма? Әйтеуір Қуатбек ағаны көрген бойда кілт ете қалған жүрегіме түсінсем бұйырмасын. Баубек, сен қазір қайда жүр екенсің? Әттең хат соңынан хат жазсам да бір хабарыңды бермедің-ау. Оқуды бітірдік қой, енді үйленейікші, дегенде суға сүңгіген балықтай шошаң ете қалып едім. Ауылда жұмыс деп әке-шешеме қараса тұрайын, күйеуге шығу қайда қашар дейсің, деп өз жолымды өзім кестім. Арамыз суып кетпей ме? Мен осыдан келгенше қашан, деп Баубек ойымды құптамады. Неге суып кетеді? Егер сүйетінің рас болса келмейсің бе? Дедім алдағы күндерге үмітпен қарап. Сөйтіп біз келер жаз қосылатын болып қимай қоштастық. Алғашында одан жарты парақ қана қысқа қайырылған хаттар келіп тұрды. Бара-бара үшпу хаттардың қатары сирей бастады. Содан бері жылжып жылдар, сырғып сағаттар өтіп жатыр. Бірақ Баубектен әлі жылт еткен хат жоқ. Үмітімді үкілеп күтумен жүргенде мынау жүрек шіркіннің күтпеген жерден толай жөнелгенін қарашы. Әлде тоңғыш жүрек, сырсыл жүрек, нәзік жүрек күте-күте күдерінен айырылып шайлықты ма? Күтуден жалықты ма? Үрікті ме? Әлде біреу оны үркітті ме? Баубек сүйген жарын тапты, оны сарғайып күтпе. Күндеріңді тұманға орап сағымның соңынан қолай беріп қайтесің. Одан да біреуге қайтадан ғашық бол. Ғашықтық адамды өмір сүруге, сезімді қадірлеуге жетелейді.
Кімге болса да ғашық болып, көңіліңді алдарқата тұрсаңшы, тәтті сезім, шынайы махаббат, мүмкін сонда қайта басталар. Мүмкін сонда бақыттан басыңды айналар. Тек сол күнге жету үшін ғашық бол, қайта ғашық бол. Сонда тұмандай қалың ойдан адаспай өз-өзіңді іңкәр сезіміңді тауып аларсың, деп әлдекім ту сыртымнан ақыл қосқандай болады. Жоқ, мен Баубекті ғана сүйемін, Баубекке ғана ғашықпын. Ол мені түбі бір іздеп келеді. Әй, әдемі, өзің ақымақ екенсің ғой. Әдемішім кіммен жүр, қайда жүр, деп соңынан іздеу салмаған жігіттен күдеріңді үздеген жоқпын ба? Қайрылмай кеткен Баубекті күтуден шаршамайды екенсің. Осылайша оңашада ойым екеуміз таласамыз, тартысамыз келіп. Ойым мені сарсылып, зарғып, торғып жүруге қимайды. Мен Баубекті басқа жанның құшағына қимаймын. Сөйте тұра мына жүрек түскірі күн көзіндей құбылған көңілім Қуатбек ағаны ойлап бұлқына түседі. Бұл сонда сезім бе, әлде арбалу мен алдану ма? Махаббат па, жоқ әлде азап па? Ғашықтық пен іңкәрлік пе? Кесапат па, әлде қасірет пе? Білмеймін. 10 ақпан 98 жыл. Бүгін түсте Қуатбек ағам туралы Анкаға айтып отыр едім. Фарида келді де әңгімемді бөліп жіберді. Көбелектей үшіп қонған оны ішім жақтыртпайды. Тек Анканың құрбысы болған соң ғана амалым жоқ. Мінезі де өзі де сүйкімсіздеу Фариданың аузынан ақ ит кіріп көк ит шығады. Баққаны өсек аяң. Анка, ты знаешь, анау Жасмина кафесіндегі Ақсылу бар ғой, ыдыс жуатын. Я, оған не болыпты? Сол Ақсылу тағы біреуге күйеуге тиіпті. Өз байынан шақ құтылғанда екіншісін қайтеді екен? Қайдан білейін? Екінші рет тиген жап-жас жігіт көрінеді. Ол 2 баласы бар әйелді ұнатады деймісің? Меніңше Ақсылудың үйіне қызғатын секілді, деп Фарида өсектің түр-түрін аңқытты. Қол сөмкесінен темекісін алып тұтатып, біреуін Анкаға берді. Бәлем, күйеуімді тырп еткізбей ұстаймын, Ақсылуға ұқсап, бір байдан бір байға тигенше, деп Фарида темекісін шира тартты. Кезінде мен де осылай дегенмін, ал қазір, деп Анка сөзінің соңын кілт үзіп жіберді. Оның неден теперіш көріп жүргенін түсінбедім. Су құйылмай солып бара жатқан гүлдей беймаза жүзінен мұң сездім. Фаридаға ілесіп қит етсе шылым шегеді. Анканың темекі әуестігін бұрын соңды байқамаған едім. Көк түтін бөлме ішінде сағымның соңынан қуғандай Қуатбек ағамды ойлай бердім. Оның езу тартып күлгені, сабырлы қалпы өзіне жақын тарта түсті. Анка, осымен Қуатбек Тұрашевичке ғашық болып қалған секілдімін. Ойымнан шықпайды, дедім Фарида кеткен бойда манағы әңгімемді қайтадан жалғап. Қойшы, сен де қайдағын айтады екенсің. Оны қайтесің сүндет тұрғанда, деді Анка мұрнын тыржитып. Сүндетті ұнатпаймын. Сонда ұнатқан адамым Қуатбек Тұрашевич пе? Баубек деп жүріп, ақыры шалға ғашық болғаның ба? Мен сен болсам сүндетке күйеуге шығып, баламды туып отырар едім үйде. Әттең маған тап болмайды ғой сүндеттей жігіттер. Әйтпесе, деп Анка күрсініп қоя берді. Қартайып тұрғандай бұл не дегенің? Егер Зәуреш апам тірі болса ғой, ауылға тартып тұрып өзімен төдей құрдас біреуге шығар едім. Ол кім Зәуреш деген, апаң ба? Жоқ, көршім ғой. Саған бастан бастап айтайыншы, деп Анка қасыма жақындады. Мен оны тыңдай түстім. Біздің ауылда Зәуреш деген апай болды. Өзі өте әдемі еді. Осындай қысты күні аяғына қып-қызыл етік киіп, күйеуін қолтықтап қонаққа баратын. Зәуреш апа мені бала кезімнен жақсы көрді. Шешем одан мені қызғанып, Зәурештің етегі қанамаған, ол сені қыз етіп алайын деп жүр. Ол үйге бара берме деп жиі ұрсатын. Үйдегілердің айқайын елемей қайта Зәуреш апайға бауыр басып кеттім. Ол да қолына түскен тәтісін менің аузыма тосатын. Сол үйдегі дәу қара мысық та менің сыңарымда еді. Жүні қоянның терісінде үлпілдеген мысығын Зәуреш апа қайда барса да қасынан тастамайтын. Содан күндердің бір күнде күйеуі Хисмет ағай қайтыс болды. Пәленбай бөлмелі үйде Зәуреш апа мысығын құшақтап жалғыз қалды. Ес көріп түнде мысықпен ұйықтайтынды шығарды. Мысық асырағанша біреуден бала асырап алсаңшы, деп көршілер талай айтты. Бірақ Зәуреш апай ешкімге құлақ тоспады. Бір күні кеште шай ішіп отырғанымызда күтпеген жерден Зәуреш апа сылқ етіп жастыққа қисая кетті. Қорыққаннан апамды шақырып келдім. 5-6 әйел қастарына дәрігерді алып жүгіре жетті. Аздап қан қысымы көтерілді деп дәрігер оның жамбасына ине салды.
Түнде жалғыз өзің қорқарсың, біз осында бола тұрайық, деді әйелдер жағы басын сүйеп. Мысығым ес болды ғой, жаным Хисметтен артық па? Өлсем қасына апарып көме саларсыңдар, деп Зәуреш апа тістене қалды. Оның құрбақадай көгерген өңінен әлдекімге деген ашу ыза байқалды. Мүмкін бір сәбиге зар еткен тағдырына ызаланған шығар. Арада 3-4 күн өтті. Көршілер қорадағы қой ешкісін қарасып тұрды. Зәуреш апа тасбүркеніп жатқан күйі жата түсті. Бүгін ертең ағарып өңін қашып тұр ғой. Қасыңа қонса қайтеді, деді апам бір кесе шайды әзер ұрттатып. Тәуір болсам басымды көтеріп малға өзім шығармын. Маған алаң болмаңдар, деп баяғы мысығын құшақтап қала берді. Ертеңіне ол малға тұрмады. Түс болды, күнде ысыды. Мен Зәуреш апаның үйіне бір айналып өттім. Тым-тырыс, ескі тырнап, мысықта мияуламайды. Әншейінде көз көкшиіп терезенің алдына шығып алушы еді. Зәуреш, ай Зәуреш, тұрсаңшы, күн тал түс болды. Қашанға дейін ұйықтайсың? Деп жұрт терезені қаққылады. Ине салатын уақыт болды, қалайда ояту керек. Есікті бұзып ашайық, сірә сау болмас, деді дәрігер әлденеден күдіктеніп. Есік бұзылды. Жұрттың бәрі үркешке кірді. Зәуреш, шырағым, тірімісің? Басыңды көтерсеңші, деп молда атай қаннен қаперсіз ұйықтап жатқан оның көздерін айналдырып қарады. Сол-ақ екен, көрпенің астынан мұрты қан-қан болып қара мысық атып шықты. Мынаған не болған, қайда аққан, деп бәрі шулап қоя берді. Бір пәленің болғанын сезген молда өліктің үстіндегі көрпені ашып қалды. Құдай-ау, бәшпейін кеміріп тастапты ғой. Не дейді байғұс-ау, қай уақытта үлгерді екен жалмауыз. Мысыққа өлген адамның етінен тәтті ет жоқ. Тез көзін жойыңдар, деп молда күйіп пісті. Есіз үйде мысыққа таланып, өз жемей астың бәрін соған беруші еді, деп әйелдер мырс-мырс жылады. Содан бір топ бала мысықты ұстап, қапшығымен сүйреп апарып шұңқырға тастады. Үстінен тұншықтырып топырақ жапты. Әйтеуір мысықты біраз әуреледі. Марқұм Зәуреш апа жерге түскен күн-ақ мен өзімді айдалада жалғыз қалғандай сезіндім. Басым ауған жаққа бір жолата кеткім келді. Ақыры кетіп тындым ғой. Осы күнге дейін Зәуреш апаны жоқтаймын. Ауылға барғым келеді-ау. Бірақ мені Зәуреш апамдай түсінетін ешкім жоқ қой. Анка әңгімесін тәмамдады. Екеуміз біразға дейін тұнжырап үнсіз отырдық. Бір уақытта оған жалтырбас телефон соқты. Қазір барамын, сол жерден күт, деді Анка асығыс жиналып. Күннен күнге мен Анканың жан сарайына қаныға түскендеймін. 11 ақпан 98 жыл. Соңғы уақытта жалтырбас әлсін жоғалып кетіп жүр. Оны телефонмен сұраушылар да, аяқтан іздеп келушілер де көбейді. Әлеу, жалтырбас керек еді, онымен қалай жолықсам екен? Не қылған адам өз орында отырмайтын, деп бір қария күніне 100 қайтара телефон шалады. Атай, оған не айтасыз? Бүгінде келу келмесі белгісіз, деймін мен телефонның құлағынан шырылдап. Әлеу, шырағым, келсе айтшы, қарызымды әкеліп тастасын, дәрі-дәрмегімді ала алмай отырмын, жарай ма? Деп айтудан үлкен кісі де жалықпайды. Осы жалтырбас қайда ұшып кетті, неге көрінбейді? Деп Анкадан сұрасам, ол екі иығын көтереді де қояды, үндемейді. Бір түрлі көңілінің хошы жоқ. Бота көздері кіртейіп суланады да тұрады. Қан ойнаған жүзі де соп-солғын. Бояу жағылмаған ерін тістелеп, әлсін жалай береді. Бір жерің ауырып жүрме, неге көңілсізсің, десем көзін терезеге салып. Қарашы, анау өткенде мен іздеп келген таксист емес пе? Ұсқыны сол секілді, деп қарадан қарап зәресі ұшады. Қане, кімді айтасың? Масқара-ау, анау сол ғой, бізге қарай келе жатыр. Мен тығыла тұрайын, деп Анка үйреншікті шкафына зып береді. Шынымен де өткенде бейтаныс біреулер ішке кіріп келді. Жалтырбас қайда, жұмыстама, деп екі ер адам мені қыспақ қалды. Үндемедім. Қайда екенін білесің бе? Жоқ. Оның үйі қай жақта, білмеймін. Енді қайдан іздесек екен? Қайткенде табу керек. Осыдан ұстатпай қойса қайтеміз, деп бір-біріне сұраулы жүзбен қараған екеуі қайтадан маған шүйлікті. Сен қыз неге жөніңді айтпайсың? Шамасы жалтырбастың бірдемес шығарсың. Оның бәлен қатыны бар деп естібек. Көзімді бақырайтып қойып кекетіп мұқатқан әлгі екеуі менен жөнді жауап ала алмағаны ызаланып, есікті тарс жапты. Анка, мыналар кімдер? Айран ішкен құтылып шелек жалаған тұтылады деген осы болды ғой. Мені жалтырбасқа қосқандары несі, ұялмай қызармай, деп қаным қайнады. Айтса айта берсін, кімнің аузына қақпақ боласың, танымайтын даладағы біреуге қайғырып, деп Анка басу айтты. Сонда олар мына мен кім деп ойлап тұр? Жалтырбастың бірдемес дегендері не сөз?
Соған қайдан жолағанымды деп одан сайын ашуландым. Бойымды намыс оты шарпып өтті. Сүндетке күйеуге шық деп қақсап жүргенім сол емес пе? Осылай состиып жүре берсең, олар сені жалтырбасқа тигізіп те қояр. Анканың бір жақсы мінезі бетің бар, жүзің бар демей турасын айтады. Мына маған ұқсап жіпсіз байланғың келмесе сүндеттен айырылма. Көрде тұр. Жалтырбас саған көк тиын да татырмайды. Енді ол келеме келмей ме? Деді де Анка ерін тістей қойды. Әрі қарай қазбалап одан ештеңе сұрамадым. Өз ойымен әурелене түстім. Кеше сүндет тағы келді. Нина әжейдің баласы болуға айналды әбден. Екеуі әңгімелесіп шай ішеді. Келген сайын сүндет те құр келмейді. Баяғы тиын тебенсіз жүрген мені аяп сорпалық ет әкеледі. Нина әжейдің көңілі жібіп сала береді. Ал мен болсам айналамнан Қуатбек ағаны іздеймін. Миымның құртын жеп сөлін сорған құройдан қайтып арыларында білмеймін. Талай асау арманның биігіне жетелеп шығарған Баубектен де мүлдем хабары жоқ. Сірә оның көңіліменен әбден суған шығар. Әйтпесе бір сыбыс берер уақыты баяғыда болған жоқ па? Қасымнан шырайын алып шықпай жүрген сүндеттің сезіміне басында иейін десем, беймәлім күш кейін қарай тартады да тұрады. Екеуміздің арамызды үлкен бөгет әлі күнге бөліп жатқандай. Біздің ауылда терең бір бөгет бар. Суы тұп-тұнық. Кеш болса бәріміз сол бөгеттің маңына жиналушы ек. Тіпті кішкентай күнімізде бөгеттің арғы беті мен бергі беті болып бөлініп ойнаушы ек. Өйткені бөгеттің бергі жағында кіл кеңседе істейтіндер тұрғанды. Сүндеттің әкесі ол кезде кеңседе білде есепші болатын. Марқұм ауырмай сырқамай ерте қайтыс болды. Ал бөгеттің бергі бетінде кіл трактор, машина айдайтындар тұрды. Біздерді кейде кеңсе жақта тұратын балалар қарамай шелектеп те келемеш ететін. Содан күнде кешкісін бөгет жаққа совхоз директорының қызы Жанар мен Сүндет велосипед теуіп бірге келетін. Екеуі велосипедпен бөгетті айнала жарысатын. Сүндеттің әкесі қайтқаннан кейін Жанар бөгетке келуді доғарды. Көбіне Сүндеттің жалғыз өзін көретін болдық. Жанар Сүндетке енді келме деп хат жазып беріпті. Екеуі дос емес көрінеді деп кластағы қыздар жағы пыш-пыштап жүрді. Кейін Жанардың үй іші басқа жаққа көшіп кетті. Содан Сүндет менімен жай ғана араласып тұрды. Сол қарым-қатынас қой күні бүгінге дейін арамызды жалғап тұрған. Әдемі, осы жас үйленсе қайтеді, жасымыз болса 25-тен асып барады. Құда түсіртейін деп Сүндет қалаға келген сайын жүрегіндегі сырын жайып салумен жүр. Қайдағы құда, күйеуге шығуға әзір емеспін деп ыршып түсуден мен де жалғар емеспін. Оған не әзірлік керек, тойды өзім жасаймын, үйдегілерді босқа шығындап қайтесің деп бәйек болады ол. Баяғыда Жанармен жүргенде көзің түспеп еді, енді келіп қыр соңынан қалмайсың деп мен де қиқарлана түсемін. Өткен кеткенді қазбалап сен де қызық екенсің. Қайдағы махаббат? Жай әшейін балалық қой. Апам болса көп ауырады, көзі көруден қалды. Маған осы жаздан қалмай үйлену керек. Апама келін әкеліп немере сүйгізуім керек дейді Сүндет. Апаң үшін үйленбек екенсің ғой. Үйлене салсам қыз көп емес пе? Дүкенінде саудада істеп тұрған. Маған сенен басқаның керегі жоқ. Әлде ойланып көрейін, жазға дейін уақыт бар ғой деймін басқа сөз таппай. Бергі жағымнан тулағанмен ар жағымның Сүндетті өзгеге қимайтыны рас. Мұндайда сезім болады екен-ау. 18 ақпан 98 жыл. Күн артынан күн жылжып, бір қалыпты өтіп жатыр. Түк өзгеріс жоқ. Мана түске таман алыпшы Фарида келіп кетті. Жалтырбас бар ма, маған керек болып тұр деп есіктен кіре айқайлады. Не болып қалды, жайшылық па? Деді Анка аңтарылып. Әлгі кемпір қайтыс болыпты, ауылдан хабар алдым деді Фарида алқынып. Әжең бе, ауырды ма? Қиын болған екен деп Анка жылап жіберуге шақ қалды. Алжыған кемпірдің өлімінен несіне қиналдың? Онды төгіп шашып бетіне жағып үйді қоқытатын еді, өліп тынды әйтеуір. Мен оған жылауға барайын деп отыр деймісің? Сандығында жатқан алтындарын біреу-міреу ұстап кетпей тұрғанда жымқыруым керек. Немене, әжеңді көмбей жатып сандығын қопарамысың? Несі бар? Оның сандығында жоқ емес нәрсе жоқ. Күміс сырғасы да жетеді. Құдайдың жоғын шығармасаң жүре алмайды екенсің. Әжеңнің әруағынан қорықпайсың ба? Бәрібір сол сандық өзіңе қалған жоқ па? Қайдағы әруақты айтасың? Өлген кісінің моласын қазып алтындарында алады ғой оның қасында. Анка бұдан әрі айтуға сөз таппағандай теріс айналды. Ал Фарида болса бөлменің төрт бұрышын кезіп біраз сандалды. Жалтырбас қайда осы? Түрмеге түсті деп естіп едім, сол рас шығар. Ендігі бір көрінетін уақыты болды ғой, деп Фарида бізге сұраулы жүзбен қарады.
Анка да мен де үндеген жоқпыз. Жалтырбастан ақша алып таксимен баруым керек еді ауылға. Автобустар шұбырып жатқан жоқ па мына тұрған жерге, не такси керек, дедім қарап отырмай. Шаң-шаң мыж-мыж болып автобустан түсіп жатсам сол. Құрысыншы, манадан басымды қатырғанша Едикке неге айтпаймын, деп Фарида телефонға жармасты. Алло, Едик, бұл мен ғой, Фарида. Бүгін қалайда үйге апарып тасташы. Бабушка өліп қалыпты, тез баруым керек. Едик келісті білем. Фариданың көздері жайнап шыға келді. Ура! Ақ күртке мен ақ етігімді киіп, Едиктің джипінен түсе қалайын бәлем. Ауылдағы қатындар аузын ашсын, деп ол қуанғаннан темекісін тұтатты. Фарида кеткен соң Анкадан баяғы Жалтырбасты қазбалап қайта сұрадым. Фарида өтірік айта береді. Егер түрмеге түссе, алдымен маған хабар жіберу керек қой, ол шығарып ал деп хат жазатыны бар еді. Жалтырбас бұрында түрмеге түсті ме? Талай қамалып, талай шыққан жері ғой. Мәс саған, онысын маған неге ертерек айтпадың? Сен не істейсің, Жалтырбасты түзейсің бе? Жоқ, мен оған сеніп жұмыс істеп жүрсем, онысын білгенде шемішкемді сатсамшы. Айтқан тілді алып жүрсің бе? Жалтырбастан түк шықпайды, сүндетке тұрмысқа шық, босқа уақыт өткізбе деуден кендемеспін ғой, деп Анка өзіме өкпеледі. Енді қайттым. Егер ол түрмеде жатса, мен не істеймін? 3 айдан бері бостан-босқа бөлме күзеттім бе, деп ойбайладым. Қайта оның қолына құжаттарымды беріп қоймағаныма шүкір. Қуырдақтың көкесі сонда болатын еді. 26 ақпан 98 жыл. Көктем шығып, күн жылынғалы Сүндет қалаға жиі қатынап жүр. Кейде екеуміз қол ұстасып көшеге шығамыз. Жұпар иісі аңқыған бақ ішін бірге аралаймыз. Бұтадан бұтаға секірген құстардың әнін бірге тыңдаймыз. Сүндет, айтшы, апам неғып жүр? Көкемде қартайған шығар, менің Жалтырбасқа алданып бос жүргенімді естісе ғой, деймін оның мазасын алып. Осы жазда үйленейікші, сонда бәрі жақсы болады, дейді Сүндет, басқа не айтарын білмей. Рахимаш қайда? Кластағы ең арық қыз сол еді. Семіріп кеткені рас па, деп ауылдың адамдарын әлсін-әлсін сұрай беремін. Оны көрсең танымауың мүмкін. Үйінен нан пісіріп сатады, мықты бизнесмен, дейді Сүндет сараңдау тіл қатып. Соңғы кезде ауылды жиі ойлап жүрмін. Үйдегі бауырларымды да сағындым. Мынау у-шуы көп қалада мез болған секілдімін. Оның үстіне өткенде бір жайсыз түс көрдім. Шыдай алмай түсімді Сүндетке жорттым. Анканы әлденеше рет іздеп келген таксист бөлмеге суыт кірген екен деймін. Басындағы сұрмала қайын көзіне дейін түсіріп киіп алыпты. Бет-аузын жүн қаптап кеткен. Бірден түтігіп келіп шкафтың аузын ашып қалды. Түстің бе қолыма сен қаншық, шық бері, деп таксист шкафтың ішінде тығылып тұрған Анканы шашынан тартып шығарды. Шашым жіберші, жұлдың ғой шашымды, деп Анка жан ұшырды. Таксистің қарулы қолдарынан оны қайтып құтқарарынды білмей мен тұрмын. Ақшамды тап, жаныңның барында. Алдағанды көрсетейін саған. Ақшаны Жалтырбастан сұра, сол біледі. Сенің алаяқ байың керек еді маған. Түрмеге қаматамын мен оны. Жіберші шашымды тартпай. Жіберші. Шашың түгіл басыңды шкафқа соғып өлтіремін қазір. Қайтар кәне ақшамды. Менде ақша жоқ. Жоқ болса жоғал бір жолата. Міне саған алдағанның көкесі. Шашым, Аллай, шашым. Сөйткенше болмай Анканың басы шкафқа сарт-сұрт соғылды. Мұрнынан қызыл күрең қан ытқып қоя берді. Көздері қанталап, қолы қанға боялған таксист одан өшін әптен қайтарғандай лезде жоқ болып кетті. Анка, тірісің бе? Айтшы, тірісің бе? Қазір доктор шақыртамын, деп біресе телефонға жармастым, біресе оның басын сүйедім. Сөйтіп жан таласып жатып, шошып ояндым. 5 наурыз 98 жыл. Жалтырбас түрмеге түсіпті, деді Анка бүгін жұмысқа келген бойда. Түнеу күні Фариданың айтқаны рас болды ғой, кімнен естідің, дедім жүрегім аузыма тығылып. Кеше кеште әйел келіп айтып кетті. Біреулерден оған Жалтырбас хат беріп жіберіпті. Райса апай сені қайдан біледі? Неге білмесін? Мен Жалтырбастың екінші әйелімін ғой. Не дейсің? Қайдағы әйел? Онымен некеге тұрып бедің? Қазір некесіде екінші, үшінші әйел бола бермей ме? Сенен несін жасырайын, әдеміш? Жалтырбас екеуміздің бірге тұрғанымызға 3 жыл болды. Мен одан балада көтердім, бірақ оны да өзі түсіріп тастады. Қайтып? Не дейсің? Аяғым ауыр екенін естіген бойда үстімнен бір шелек мұздай суды құйып жіберді. Түнде төсегімнен жұлқып оятып. Оңбаған екен ғой өзі, қашып неге кетпедің? Қашқанда қайда барамын? Талай қашып бара жатқан жерінен ұстап алып, ес үстімнен айырғанша сабады ғой.
Содан мұздай судан шошыдым білем, есімді жия алмай қатты ауырдым. Қызуым көтеріліп үстіме сары жара шықты. Бір емес 2 рет осындай жайтты бастан кешірдім. Кейін дәрігерлердің бәріне қаралдым. Жалтырбастан қашып пысып жүріп қазақ еміне де көріндім. Олар енді бала көтермейсің деді. Жалтырбаспен қалай танысып жүрсің? Ол ұзақ әңгіме. Оқуға түспей сенделіп жүрген адам не істемейді? Үйден келген тиын тебенді шашып кафеден шықпаймыз Фарида екеуміз. Сөйтіп жүргенде Жалтырбасқа жолықтым. Бірге отырып арақта іштім. Әйтеуір қалай болғанын білмеймін. Бір күн тыржалаңаш шешініп Жалтырбастың қойнында жатырмын. Мастығым тарқап шыңғырып жыладым. Бірақ ол менен айырылама, ақыры оған жіпсіз байландым ғой. Содан әйелім қайтыс болды, жалғызбын, енді екеуміз бірге болайық, сені оқытып тоқытамын деп Жалтырбас жата жармысты. Кет әрі, Райса апаң өліп қалды деді ме? Иә, мен оған сендім. Екіқабат болғанымда ол әйел баласын айтып аузымды аштырмады. Неге олай істегенін кейін білдім. Ол мені талай еркекке сатып ақша жинады. Бір бөлмелі жатақхананы да менің арқамда алып отыр. Қазір мен сонда тұрып жатырмын. Өстіп оған жем болып жүре бересің бе? Айтшы, сонда қайда барамын? Кімге керекпін мен? Ауылға баруға бетімнен басамын. Ол жақтағылар менің онда не істеп жүргенін білмейді деймісің? Әттең Зәуреш апам тірі болса ғой. Анка қыстығып жылады. Сонда Жалтырбас түрмеге не үшін түсіпті? Пойызда қыз сатып жүріп ұсталыпты. Қайда қыз? Өзіңде талай сезген шығарсың. Екеуміз біраз қыздың обалына қалдық қой, әдеміш. Көрінген ит пен құсқа өзімде жем болдым. Олар да жем болды. Бәрін бүлдірген Жалтырбас. Түрменің түбіне шірігір. Мен ғой, ол өзінің жақын қарындасында көрінген еркектің астына салды. Астағапыралла, Жалтырбас нағыз сутенер екен ғой, білмей жүрсем. Бәсе, сүндет оны жақтырмайтын еді-ау. Жалтырбастың айлас жетеді. Саған сүндеттен айырылма деп жүргенім сол ғой. Өстіп жүре берсең ол бетсіз айтпады деме, саған да тиіседі. Сені Қуатбек Тұрашевичке босқа жіберіп жүр деймісің? Оның жұмысы жалған жарнама сұратып қыз сату. Ертең сүндет келеді, кілтті әйеліне берейік те біздің ауылға кетейік. Ол бір жағына шыққанша менің қасымда бола тұр дедім Анканы, Жалтырбастан бір жолата құтқарудың қамын ойлап. Жоқ, мен ешқайда бармаймын. Бет ашылған әйел кімге керек дейсің? Енді байға тиіп бақытсыз да бола алмаспын, деп Анка күрсіне берді. Таксистерден сақ болшы дедім, түнеу күні көрген қорқынышты түсімді оған жаймен жеткізіп. Таксистің шашынан тартқаны қызыл күрең қан бәлки осыған көрінген шығар. Не де болса соның бәрі Жалтырбаспен кетсе екен, деді Анка бота көздері жасаурап. Мен Жалтырбасты одан сайын жек көріп кеттім. Оның 200-лігіне жүрегім айнып құсқым келді. Адам аласы ішінде, мал аласы сыртында деген рас екен ау. Есімді тез жидым. Осыдан түрмеден шықсын бәлем, бетіне былш еткізіп түкіретін боламын. Жоқ, сау басыма сақина тілеп, не жыным бар. Одан аман сау құтылғаныма шүкіршілік етейін. Жаны бар адам енді Жалтырбасқа жолайма. Осылай деп іште өз-өзіме басу айтқанмен қаным қайнап барады. Бәсе, Қуатбек Тұрашевичті мақтайтын еді-ау. Әй опасыз, мені жамандыққа итермелегісі келген екен ғой. Ертең сүндет келсін, осының бәрін айтамын. Басынғаны көрсетейін оған. Кеуденді намыс оты өртеп ала жөнелді. 3 ай бойына сергілденге салып бөлмесін күзеттірген Жалтырбас жексұрынан өшімді қайтып аларымды білмей, амалсыздан 2 көзге ерік бердім. 20 наурыз 98 жыл. Көктемнің жайма шуағы қандай тамаша шіркін. Менің көңіл күйімде күнде бүгін құлпырып тұр. Бұйырса түстен кейін ауылға кетемін. Киім кешегімді буып түйіп дәлізге шығарып қойдым. Ертеңмен Анкаға барып қайттым. Үйге бір жолата кететінді естіп, ол да қуанып қалды. Осы жазда тойымыз болады, Сүндет екеуміз сені тойымызға шақырамыз дедім оған тосын жаңалық айтып. Осы хабарды баяғыдан күтіп жүредім. Бақытты болыңдар, мен бара алмаспын деп мұңайды Анка. Әлгі Жалтырбасты алып шығуға көп ақша қажет, жалдайтын адамым да жоқ, не істерін білмей отырмын. Оны құтқарып не шаруаң бар? Осыдан көмектеспесем бәрібір қыр соңынан қалмайды ғой. Анканы аяп кеттім. Ауылға қайт, өз жолыңды тап деп осыншалық айттым. Бірақ ол көнбеді. Мүмкін бара-бара бәрінде түсінетін шығар. Жақсы, әдемі, сау бол, жолдарың болсын. Сүндетке сәлем айт, деп Анка менімен жылы қоштасты. Мен сыртқа шыққан бойда ол бөлменің есігін ішінен кілттеп алды. Оның таксистерден күдіктене бастағанын білдім. Анка енді ешкімді алдамай Жалтырбастан тез арада құтылса екен. Жаяулап базарға да соқтым.
Әрбір дүңгіршектің тұсынан өзімен бірге істеген Роза мен Ларисаларды іздедім, көзіме түспеді. Бәлкім шаруаларын дөңгелентіп екеуі екі жаққа тайып тұрған шығар, кім біледі. Сұйық сатылып жатқан жерде де шектей созылған кезек, бір-бірімен иық тіресіп даурыққан бір адам. Құмырсқадай құжынаған базардан әрең дегенде сытылып шықтым. Міне қаладан тапқаным да, көріп білгенім де осы. Бәріне көзім кештеу жетті. Әне, ауланың алдына сүндеттің мәшинесі келіп тоқтады. Бүкшеңдеген Нина әжей қақпаны ашуға кетіп барады. Кешеден бері мені қимай көңілсіз жүр. Қанша уақыт бір-бірімізге үйренісіп қалдық. Жексұрын жалтырбасқа қарағанда Нина әжейдің адамдығы мол екен. Оған қиын қыстау кезде көзім талай жетті ғой. Әже, әдемі екеуміз сізді тойымызға алып кетеміз. Тойға киер көйлектеріңізді әзірлей беріңіз. Төрде отырып төсшеп қонақ боласыз, деп сүндет ауланы басына көтеріп айқайлап жүр. Түсінсін түсінбесін Нина әже езу тартып басын шұлғи береді. Ал менің қуанышым қойныма сияр емес. Осымен күнделігіме нүкте қойдым. Талай тарғып жабыққанда, зарғып қамыққанда жағаға алып шыққан күнделігім ғой бұл. Менің күнделігім. Қош күнделік. Өзіңнің әдемің. 27 март 98 жыл. Осымен әңгіме аяқталды. Байқап отырған боларсыздар, Анка мен Фариданың бастан кешкендерін қазірде талай қазақ қызы басынан өткеруде. Сондықтан әр ата-ана қызы әлдеқашан кәмелеттік жасқа жетсе де, үнемі бас көз болып отырғаны дұрыс деп ойлаймын. Сізше қалай ойлайсыз? Каналға тіркеліп, лүпіл баса кетуді де ұмытпаңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Келесі кездескенше, ағайын.